Ұлы ақын Абай Құнанбайұлының туғанына 180 жыл толуына орай «Тұғыры даналықтың болған Абай» атты поэтикалық марафонына Қарқаралы аудандық кітапханасының кітапханашылары «Құлақтан кіріп бойды алар» атты өлеңін ұсынады. Құлақтан кіріп бойды алар жақсы ән мен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең менше сүй. Дүние ойдан шығады, өзімді өзім ұмытып, көңілім әнді ұғады, жүрегім бойды жылытып. Аңсаған шөлде су тапса, бас қоймай ма бастауға, біреу түртсе, я қақса, бой тоқтамас жасқауға. Бір күйгізіп, сүйгізіп, ескі өмірді тіргізер, өмір тонын кигізіп, жоқты бар ғып жүргізер. Есіткендей болады құлағы ескі сыбырды, ескі ойға көңілім толады, тірілтіп өткен құрғырды. Ішіп терең бойлаймын өткен күннің уларын, және шын деп ойлаймын жұрттың жалған шуларын. Тағы сене бастаймын күнде алдағыш қуларға, есім шығып қашпаймын, мен ішпеген у бар ма?